Еба, ұйқымнан тұрайыншы, не болып кетті? Ах, түнімен басымды ауыртып, мен бірдеңке соқты ма, бірдеңке тыңқ-тыңқ еткен бір дауыстар шығып, мә, ұйықтай алмадым вообще. Неше болды? Сағат 8 болып кетті ма, еба. Мақұл, мен тұрайын да, не істесем болады? Далаға шығып қояйыншы, еба. Далада не болып жатыр екен? Қазір көрермін. Қазір бірдеңке істеп алсайын. Опа, болды, достар, далаға шығып көрейінші. Мә, телефоным өзімде екен. Мен мынау бәлені кімдер қойып тастаған? Кеше бірдеңке істеп жатыр еді ғой, мақұл. Бірдеңке тық-тық еткізіп, түнімен бір көп 500-дей ма жұмысшы келіп, банк ұстап кетті. Еба, ауылға банк түскен ма, не? Еба, таң, еба, мен онда видео қосып амандасып кетейінші видеома. Хей, йо, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Рас KZ. Қалайсыздар? Қазір көріп тұрған шығарсыздар, біздің ауылға бүгін бір банк жасапты. Мен со, достар, сол видео басталмай жатып арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Ал біз видеоға кеттік. Бағана видеоны, видеода амандасып жатқанда толық айтпадымшы. Біздің ауылға бүгін банк жасапты. Түнімен бір көп жұмысшы келіп, бір-ақ күнде бітіріп тастапты, ебать. Сол банкті не істесем болады? Бір рет барып ішін аралап қайтсам ба екен? Или подразделение ма? Білмеймін. Барып көре салайыншы, еба. Лайк басып кетіңіздер, достар. Еба, дәу ғой жаман. Адамдар жаман көп сияқты ғой. Мына жақта касса, короче, мақұл, мен кете берейін. Үйіме барып, достар, маған біреу келді, бұл банкте ақша көп сияқты ғой. Мен соңғы кездері машина да алғым келіп жүр. Ешбір зат ала алмай жүрмін ше, ақша жетпей жатыр маған ше. Даже ақша жетпей жатыр былай айтып, мэр ақшамды да бермей жатыр ғой. Мэр ақшамды да бермей жатыр. Не істесем болады сонымен енді? Мына бір мынау компьютерді да жаңарту керек, дұрыс істемей жатыр. Мышкасы жоқ. Мақұл, мен, достар, маған біреу келді. Бұл не десеңіздер, достар, білетін шығарсыздар. Банкті тонап кетемін, достар, бүгінгі видеода. Достар, бүгін кешке, қазір ұйықтап тұрайын да, бүгін кешке қарай ма банкті. Е, жоқ, қазірден тонай берейін ба, достар? Бетіме маски, басыма бір шлем демекші едім, достар. Мені танып қояды да, не істесем болады? Мақұл, мен бәрі өйстіп барып тонай берейін, достар. Ешбір житель ауылда жоқ, бір жаққа кетіп қалған оның бәрі ше, достар. Банкке барып тонасам ба екен? Ойланып қалдық қой, достар, банкке барып тонайын ба? Не істесем болады, еба? Достар, или жаймен барып, қолдарын көтеріңдер деп барып, оружиемді шығармай жатып барып алайын да, сөйтіп қолдарын көтеріңдер, тонап кетемін мен сендерді деп айтайын ба? Бірдеңке қылу керек, достар, маған ше. Бұл жақта әлі полицейскийлер жұмысқа тұрмаған, сол үшін полицейскийлер ол жаққа келмей жатып кетіп қалуым керек мен ше. Короче, достар, ары қарай жалғастырып істей берейік. Қазір, короче, келемін да, еба, автоматпен барайыншы. Еба, автоматпен біреу келіп жатыр, е. Е, короче, жительдер, қолдарын көтеріңдер, бұл тонау, короче. Тез ақшаларыңды беріңдер, қаяқта сейфтің кілтін беріңдер, короче. Е, бізде ештеңе жоқ, бізде ақша да жоқ. Е, жителька, атып тастай саламын, маған похуй, ата саламын, житель. Е, болды, болды, ақшаның бәрін береміз, мә, кірсей бірінші. Қазір өйстіп ата саламын, түсіндің ба? Еба, атпашы, даусынан қорқам. Еба, достар, мына жақта бірдеңке бар екен. Бұны жауып қоя салайық. Бұл маңызды. Ашсай, мынау неғып ашпай жатыр? Мынау есік ашылмай жатыр, сондықтан мен кіре салайын да бүйтіп. Қане, енді кілтті беріңдер, ақшалар қаяқта? Жоқ қой мынада. Е, ол жақта бір сундукта, е, бізді қорқытпашы. Е, атып тастаймын мен тағы, жоқ болсын, е. Тыныш тұра тұрыңдар. Еба, ақшалар. Осылардың бір е, бұлар ақшалар, ақша, бұларға тиіспей ақ қояйын. Еба, анау қашуға тырысып жатыр братишка. Мынада не бар? Бұлар кітаптар, еба, мыналар мені алдап жатыр ма, бірдеңке ғой, достар. Е, мынау алтындарын алып кетемін онда. Алтындарын алып кете саламын, достар. Әне, достар. Алдым енді жартысын болсын. Ека, біреуіңді өлтіріп тастаймын ау, тез болыңдар, е, айтыңдар қаяқта. Е, екінші этажда бір сундуктар бар, солардың біреуінде ақша көп. Е, алдаған болсаңдар, е, келемін де атып тастаймын, есікті құлыптап кетемін. Қазір сыртынан мынандай киркамен бұзып бұзып құлыптап кетейінші, достар. Короче, есік құлыптап тастадым. Қазір шығатын болсаңдар, атып тастаймын. Шығуға тырыссаңдар да. Еба, мына жақта ғой. Бос дейді, бос дейді. Осы жақта сияқты ғой. Қаяқтарда екен? Мына жақтарды ашып көрейік. Бұл жақтарда емес сияқты менің ойымша. Вообще мына жақ басқа нәрсе сияқты ғой. Или тағы алдап жіберген болса, не істеймін, достар? Екінші этажға шықты ғой, әйтеуір шығып көрейін. Қан енді бұл жақта да отыратын жерлер бар. Тағы не бар? Достар, осы енді банк тонамасам болмай кетті, әйтпесе ақша жоқ менде. Еба, достар, кирка алғаным дұрыс болыпты. Мынау сундуктардың қайсы, бәрінде ақша бар сияқты ғой. Бұл жаңадан келген соң, достар, бұл банк жаңа. Еба, достар, мынаның бәрін қалай алып кетемін мен? Жаман көп қой. Еба, мынаның бәрін алу керек, достар, маған ше. Бәрінен алты алтыдан алып шығайыншы, достар. Бүйтак алты екен ғой. Маған ше, бірақ бұлар арзан да, достар. Маған алтын ақшалар керек та, достар. Соларды алып алайын. Болды, достар, осыларды алып алайын. Мен тез тез полиция шақырма. Аналар айтпақшы, телефонмен полиция шақырмасын. Мен полиция шақырсаңдар, атып тастаймын дегенмін, достар. Айтпақшы, мына жақтарда ақша болу керек. Еба, достар, тез тез жоқ қылайын мен осыларды алып. Ең қымбаттары, достар, осылар. Біреуінің, бір екеуінің өзіне гинин багин алып тастаймын ба деп жатқанмын. Осы ақшаның бәріне қаншама нәрсе алатын боламын, достар. Мен бір машина сатып аламын қазір, достар. Енді мынау ақшалар қала берсін, мен жетілерді полиция шақырсаңдар, айтып кетейінші. А, достар, бірінші үйіме барып нелер, машина сатып алайыншы. Еба, достар, оғым атылып кетті, білмей қалдым. Мына бостан босқа оқ құрттым ше. Короче, мынау жительдер қамалып тұра берсін, достар, менің қатысым жоқ. Короче, жительдер, осы ауылға полиция келетін болса, мен сендерді атып тастаймын, түсіндіңдер ма? Болды, болды, шақырмаймыз полицияны. Достар, мен кете салайын или өлтіріп кетейін бе екен бұларды? Мақұл, бұлардың қатысы жоқ қой. Мен тонап кеттім, достар, бұл банк деген. Енді полиция келмей жатып жоқ болуым керекпін, достар. Еба, жоқ болайыншы. Полиция келеді, достар, олар білемін мен, бәрібір шақырады. Анау жаңбыр да құйып кетті ғой, жаңбыр жоқ тастай салайыншы. Ах, мына ақтардан өтіп кете салайын. Ай, ах, достар, орға түсіп кеттім. Болды, достар, мен енді қазір машина сатып алатын боламын, достар. Қазір дәл осы жерде машина пайда болады. Иә, иә, болды, менің машинамды алып келіп тастады уже. Рахмет, болды, ақшаларымды қазір сап жіберген болатын, достар. Короче, өшіріп тастадым да дауыс нені. Қарасаңыздаршы, қандай көкпеңбек машина алғанымды. Ебать, қымбат машина алдым деген ойдамын. Еба, мынау қазір іздеген машиналардың ішінде ең қымбаты осы болып тұр, достар. Сыртын қарасаңдаршы, қарасаңдаршы, салонның өзі әдемі сияқты ғой. Салонын көрейікші, достар. Ах, не істедім, не істедім машинам? А, мынау болмай жатыр, достар. Мына бір алтынды лақтырып тұрайыншы, достар. Осыны бір бүйтіп қолмен айдайыншы, достар. Ох, ох, достар, еба, салонын қарасаңыздаршы. Ебайт қой, достар. Бір ауылда айланып қайтсам ба екен? Ауыл жүріп қайтайыншы. Жительдер жоқ бірақ ауылда шы, достар. Полиция келмей жатып, мен үйіме тығылып қалуым керекпін ше, ештеңке болмаған адам құсап. Бірақ мені бәрібір көріп қойды ғой анау жительдер ше, айтып беруі де мүмкін. Достар, мен банкті өйстіп тонап кеттім. Тағы не алсам болады, достар, ақшама? Қазір компьютер, анау мынау мына жаққа алдыртып тастайыншы, осы жаққа. Короче, мақұл, доставщик, менің заттарым келді. Еба, ең қымбат не, компьютер, анау мыналар келді. Мақұл, давай, екі ақшаңды берем, салам. Болды, достар. Еба, мен машина да алдым, компьютер да алдым өзіме су жаңа. Тағы не алсам болады? Үй сатып алғым келіп жатыр қаладан шы, достар. Келесі бөлімдерде ма сатып алам, бірдеңке болады, достар. Осымен, достар, мен видеоны аяқтап жіберейінші қазір. Сіздермен болған мен, Расыл KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар. Еба, полиция келіп жатқан сияқты. Еба, мен, достар, видеоны аяқтаймын. Сіздермен болған мен, Расыл KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар, келесі видеода жолыққанша.